көлік ұрлығы азаяр емес, заңсыз айдап кету деректері де көп. Тек Ақтөбе облысының өзінде жыл басынан бері осындай 48 оқиға тіркелген. Ол қылмыстардың тек 39-ы ашылған. Арзан көлік алам деп алдан қалмау үшін не істеу керек? Қандай көліктер жиырланады? Жақсыбек Кемал жауап іздеп көрген болатын. Мамандардың айтуынша, Ресейде тіркеуде тұрған көліктер көп ұрланады екен, өйткені оның ізін жасыру оңай. Сондықтан авто қосалқы бөлшек сататын орындар тек қазақстандық көліктерді ғана сатып алып жатыр. Қала маңында ескі көліктерді бөлшектеп сататын мұндай орындар ондап саналады. Ұрланған көліктердің де кей саймандары осы жерге өткізіледі екен. Алайда соңғы кездері кәсіпкерлер сақтық шараларын барынша күшейткен, яғни күмәнді көліктерді сатып алмаймыз дейді. Российский машиналар в основном угон деп келетіндер. Оны бірақ біз қабылдамаймыз. Нормальный ценасын сұрайды. Угон болса, оны білмейді, угон деп айтпайды. Өткізіп жібергенде ондай случайлар болды, осы арамызда да көрдік. Ұсталып қалып, артынан келіп, машинасы тартып алып кетіп жатады. Ресейде тіркелген көліктер арзан болғандықтан сатып алушылар да тез табылады. Мәселен, жуырда ғана көрші елде жоғалған автокөлікті құқық қорғаушылар Хромтау ауданынан тапты. Мерседесті жалға алған адам үшінші біреуге сатып жіберген. Осы дерек бойынша полиция қызметкерлері жедел іздестіру шараларын жүргізу кезінде Ақтөбе қаласының тұрғын ұстайды. Ол анықталғандай автокөлікті Қазақстан Республикасының азаматы сатып алған. Ол автокөлікті жалған құжатпен сатқандығы туралы ол білмеген. Былай тереміз міне, мысалға. Міне шығып тұр міне. Кімге тіркелген? Қашан учеттан жаңында есептен шығарған, есепке алынған уақытың бәрі как болған анықтан көрсетті. Ал еліміз бойынша көлік ұрлығына қатысты жыл басынан бері 700-ден астам адам 17 қылмыстық топ ұсталған. Сол себепті тәртіп сақшылары тұрғындарға әсіресе ресейлік көліктерді сатып аларда құжаттардың дұрыстығын тексеріп, барынша сақ болу қажеттігін ескертеді. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден.